айтыстың ақтаңгері. Онымен айтысатын Оралдық Мұралдың Ерман. Честныйлар деп. Ақындар арасында айтысудан. Ауданда жатыр екен фестиваль боп. Қатысып жатқандардың бірде-бірі отырмын шаңыма да леспейді-ау деп. Ассалаумағалейкум, ақсулықтар. Тамаша жатыр міне кеш мейрам боп. Білмейтін шығарсыздар сіздер мені. Ауылдың жігіт едім чистый мамбет. Мен ұқсап футбол ойнап тебелмайды Криштиан Роналду мен Мессиларды. Ән салсам не то ұшты Төреғали. Жетпейді он затты бек, бес мейрам бек. Мұрадым деген адам боламын мен. Өз ақын ол, өзі молда, бип шейбан дейді көй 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 көй. Кешеден ол, мобайылға ай деген звандады билайынма. Айтысқа тез жеттеді ойбай әнім, ағаңның өтінішін кері қайырма. Жақсы деп аэропортқа тұра шаптым, билет ап ұшып келдім бек айырға. Жаздырым жаңа ғана тіркеттірдім атым мен фамилиямды сценарийға. Айтпақшы сұрауға да уақыт болмар, айтыстың тақырыбы не жайында? Тақырыққа тіредігенде қабарласпай, айтсаңдар болмас беді июль айында. Оларға соншама не боп қалды деп, келгенше батып келдім мен ойымға. Сөйтсен түкте болмапты сондағысы, жұп жетпей қалған екен сен айуға. Айтыста әлі ешкімнен жеңілмеген, өзіңді бала болсын гер ойылға. Кішкене төменірек түсең үші, сіз түгін жеңілді ғой Геннадийда. Орыс айтсам өзіме тек победа, ал сізге поражение желаюя. Наймандар мені қолдап отырыңдар, болысын ол қайтесінде жанайырға мені. Мүптейі сіз болсаңыз, мен айып мүптей болып қаламында. Өнерге
келе жатсыз саралар салып кеткен сара жолда. Кейіпкер екенсіңіз таптырмайтын, данапам жүргізетін дара жолға. Айтысты қойып кеттім деп едіңіз, оқып ем сұхбатында ғана жолда. Айтысты шырыменен қойып кетсең, жұп болып неге шықтың маған онда? Молдаларда өтірік айтам екен. Шамасы болып тұрсыз ғой шала молда. Ондай молда мүктеге лайық емес. Орныңды босатқан жөн саған онда. Жолымды мұрадымға беремін деп, алайы қол қойдыртып договорға. Бұл жайында не дейді екен, Ақсуға бол, келіп отқан қара молда ғой. Thank you.
Ұстайдың жерді судың жігіттері біліп қояғау. Алматыда да Китайда да. Не деп отыр жыр батай, ашып қара көзіңді, орал емес бұл батай. Финалға мен өтем ай, асуға ке басымның бандит болған нетен ай. Қылғынып қалып жүрмен мұрадымды, мойныңа ораймын деп шарп қылып. Одан да тақияның орнына басыңа тағып алсайш, банди қылып ғой. Дерем. Пішуге келдің бе деп балаларды, әніңе арнап отсын ұт төлең. Балдарды піштіруге болмайды ғой, күздігін жағаласып суық бенен. Басқа мен ойнасаң да балғынаға ойнауға шошиды ұсқынымнан адам көрсе. Әйтеуір осы маған шыр бітпейді, асқылып жеп жүрсең де адал нәрсе. Қызығам сізге қатты қарап тұрып, алдына қопаратын тағам келсе. Төрт күнде томпан қағып шығар едім, сіздегі әпидитті маған берсе.
мәңгілік басымызда бақ тұрмайды. Көрінген жерде уағыз айтады деп, қазір ел молдаларды жақтырмайды. Адамын жақтырмаған ғақабис деп, емеспін десең де бет бақтырмайды. Орамал тағып ұзын киген қыздың шаштарын жұлып беттен аптырнайды. Мемлекеттік мекеме орындары қыздарға орамалын тақтырмайды. Лақтырмай орамалын жүрген қыздар қоқысқа сәбиін де лақтырмайды. Араша түсетігін осыларға бір адам қазір бізде таптырмайды. Ау бәке, осыларды айтпаймысың? Тілгесіп басыңды ешкім шаптырмайды. Атылып кетемін деп қорқасың ба? Қорықпа, ол сені халық аттырмайды. Сыныптардың есептерін бала түгін атана шеше алмайды.
мектепте аяқ ауыр болғаныңыздар. Шаранаға шуағын шаша алмайды. Туасап туалетке тастап жатыр, шыққыр көзім көрді ғой кеш ондайды. Сол сұмдыққа жауапты мекемелер шариғатқа келгенде шошаңдайды. Қыз түгілі зорлаған ұл балдарды педофилдердің жолын кесе алмайды. Құдайдың бұйрығына қарсы шықсақ, жағдай бұдан дарман нашарлайды. Дәл мұндай сұмдықтарды көрмей кеткен дәлменен бақыттырақ асан қайғы. Жеңілген өзбектердің көп барды ғой. Көңіліміз футболдан да көп қалды ғой. Мына мені мазақтап мұрадым да Головкиннің жеңілді деп қалды ғой. Айтақын үш күн мені жынды қылды, Балғынбек сең соққандай боп қалды ғой. Негізгі қарсыласын сая біл деп айтқанда екі көзіне от жанды ғой. Бірақ сол сая күні келмей қалып, сылтауы ақ болды ғой, көк болды ғой. Одан кейін жүптабет күміс айға, ақыры ол апамды жоқ болды ғой. Амалсыз мұрадымды алдырыпты, Балғынбек бүгін көріп шоқ болды ғой. Айтақынның сапасы ғой дөңгелегі, жайықтан Жетісуға кеп қалды ғой. Той дегенде құмаста дома байды, сараның тойы соған сеп болды ғой. Қадыр Мырзалиевтің жерлестері қадірлі деген ойым шет болды ғой. Адам басы Алланың домы деген бір мақал мұрадымға дөп келді ғой. Бірақта мұның басы Алла емес, айтақын бұға ақыпқа дөп болды ғой. Мен кеп тұрмын, жыртығын жабу үшін артыңыздың. Көлігіңнің дөңгелегі емеспін мен. Шынжыр болаты болам танкыңыздың. Уәдеттің осы айтысқа келсең егер, бағасын көтерем деп нарқымыздың. 200 мың берем дедің қатысқаныңа. Құнымыз қымбат еді жалпы біздің. Жолыңа және 100 мың қосам дедің. Көрейік беріктігін антыңыздың. Жарым екен бас бәйгеге, ақшасы тігіп отқан халқыңыздың. Риза қып қайтарғайсыз қонағыңды, жолымен ата дәстүр салтымыздың. Бас жүлденің үстіне 100 мың қосып, берсең бер ол 1 миллион 600 мың бөйге. Bir kızdın herkesiniz.
ақын берсін. Бір ұлымыз Нұрсұлтан Назарбаев, ал енді бір ұлың кәрім мәсім болсын. Бір ұлың Жансүгір Ілиясов болып, бір ұлың Аманжол Қасым болсын. Бір ұлыңыз Жанарбек Әшім болсын. Қызыңыз Салихадай Салихалы, Сарылақ сарасында асыл болсын. Әке боп тағы бір қыз бес балаға халықтан көрімдікпен шашу болсын. Үйдегі шегешеңнің бар міндеті роддомға қарай жылда қашу болсын. Ал сіздің міндетіңіз сол балдарға дүкеннен сүт памперс тасу болсын. Біздерге қоштасар сәт таяды ма? Таяза қош бол дейін нояныма. Жақсылап қоштасқаным дұрыс шығар, айтыстың келген кезде аяғына. Өзіңді қайдан бәке ризамын, қош шекті қолындағы таяғына. Айтысып мұрадымнан жеңілдім де барарсың үйіндегі баяныңа. Бастысы жеңіл емес қатысу деп бір фашист айтыпты ғой баяғыда. Саған олжа шынымен осы айтысқа қатысқан. Қалдан ешкім қампайтпас, тәтті барма дәм қайтпас. Қатысқанға разы бол, фашист айтса қалдайтпас. Қоштаспаймын сіздермен, көрісермін үйтіп бүйтіп жүрімен. Жүрсін Ерман орнына отырып та айтақын мен бәйге алсам бөлісермін. Қайдай жеп суда бас ақын бұл ақып қой генерал, ақылым бар ғой айтаға, айтқаныма көне қал, бұған 100,000 бергенше 200,000 менен ал. Қайдай айтақынға берсіндер, айтағайын, бір айтқанды несіне қайталайын. Қайдайым. Тілек айтты мұрадым, маған жақсы ызда жасын өзіне қайтарайын. Қайдайым. Қызығатын күллі адам, үш балам үш нұрғалам, 30 ұлым болғанша құлақ тұнсын әңгәдәм. Нүсіп ағам секілді шырақ болсын бір балам, серік ағам секілді шуақ болсын бір балам, қанышадай өлмөлдір бұлақ болсын бір балам, айтақындай арғыма пырақ болсын бір балам. Жұмабай шаштай секілді граф болсын бір алаң. Қайдай.
Айтыс болғаны мен алған түрлі жағдай болады енді. Расында да келем қатысамын деген ақындар жеме-жемге келген кезде асықтай алмап кеткендері болды. Осы мұрадымды күнгі бірде, бір жарымда үйіне ұсқандап, айналайын жолға шықшы. Бүткіл Ақсудың ел жұрты қарап отыр. Сарапамыздың қойы мынау ақындар жерге қарап жатыр бұрадызе. Осыны аттай алып самолетпенен билетін әкім атқа звондап қызып жүріп отырдым. Соны аттай қалар шығып алып келдім өзіме. Ал енді мейірман алда әлі бәсеке бар. Осы айтқан ақындардың тең жартысы 50-ден алды. Соның тең жартысын жеңсең 1,600,000 аласың, жеңілсең 200,000 қаласың. Финал. Ал енді екі ақын бағасын берейік. Балғынбек Имашевтің бағасы. Түгел ба? Мейірман, Мұрат, 10, түгел.